Армысыздар, тікелей эфирде ақпарат, студияда Ләйлә Дулатқызы, сурда аудармада әріптесім Самал Нұрым. Шығыс Қазақстанда боранның салдарынан жолда қалған дәрігерлер құтқарылды. Олар инфаркт алған тұрғынға көмектеспек болып, Глубокая ауданының Карагужи ауылына аттанған. Алайда ақтүтек боранда бригада науқасқа жете алмай, жарты жолда тұрып қалған. Құтқарушылар келіп, дәрігерлерді тиісті мекенжайға апарып, науқасты тексергеннен кейін, оларды ауруханаға дейін жеткізіп тастады. Ауа райының қолайсыздығына байланысты осы өңірдегі омбы май қапшағай тас жолының кейбір учаскелерінде қозғалыс тоқтады. Елордада да ауа райы күрт бұзылып, көктайғақ болуына байланысты елордалық полицейлер көлік иелеріне сақ болуға шақырды. Өткен тәулікте бас қалада 168 жол көлік оқиғасы анықталды. Тәртіп сақшылары қоғамдық көлік жүргізушілеріне жолда мейлінше мұқият болуды ескертті. Күні кеше ғана бас қалада жолаушылар автобусының жүргізушісі көлік тізгініне ие бола алмай, көктайғақ салдарынан металл қоршауды бұзып өткен. Оқиға Қосшығұлұлы көшесінде болған. Оны осы маңнан өтіп бара жатқан куәгер өз ұялы телефонына түсіріп алған. Ешкім зардап шекпеді. Жүргізушіге қатысты әкімшілік іс қозғалды. Түркістан облысы Кентау қаласындағы көп қабатты үйдің тұрғындары жылу ақысын төлемеуге бекінген. Олардың айтуынша 20 жылдан бері көп қабатты баспанадағы жылу мардымсыз. Үйдің суықтығынан балалар мен егде жастағы адамдар қат қабат киініп жүреді, жиі ауырады. Тіпті кей пәтерлердің қабырғасы көгере бастаған. Амалы таусылған кентаулықтар әр бөлмеде бір-бір тоқ пешін пайдалануға мәжбүр. Маңлайын терлеп көрген емес бұл домнан. Оранып отырамыз, е нормальный жуынамаймыз. Е шешініп жата алмаймыз. Осы жақында ғана гриптен ауырып зорға тұрдым өзім. Міне светтің оплатасы міне керек десеңіздер 24603 теңге. Міне камераға жақынақ түсірсек те болады. Міне осы алдыңғайының оплатасына домның барлығы обогреватель мен светпен күн көріп отырмыз. Осы светті өшіп қалып жатыр қазір, уже көтермей барлығын. Ай сайын бәріміз 20000 24000 25 кемі 18000 теңге 15000 теңге светке төлеп жатырмыз. Біз сол уақытта мына жылуға не деп төлейміз? Ал жауапты мекемеге шағымдан барғанымен нәтиже шықпаған. Ашынған тұрғындар жиналып әкімдікке тағы барды. Қала әкімінің осы салаға жауапты орынбасары арнайы комиссия құрып, проблеманы бір аптада шешіп беруге уәде етті. Комиссия құрып, басына шығамыз, қараймыз. Ол жерде жа тұрғындардың өздері айтып жатқандай, подача жақсы келіп тұр, обратка жоқ деп жатыр. Оның бір несі ең басты шешімі үйдің ішіндегі стаяқтарды ауыстыру. Бұл негізі өзі стаяқтан болатын болса, бір апталық жұмыс тұрғындардың ұйымдасуына байланысты ол. Енді елдегі эпидахуалға тоқталсақ, өткен тәулікте 460 адамнан коронавирус анықталды. Ал індеттен жазылып шыққандар саны 686. Эпидахуалды бағалау матрицасына сай, қызыл аймақта бірде-бір облыс жоқ. Сары аймақта Нұр-Сұлтан қаласымен бірге Павлодар, солтүстік Қазақстан облыстары тұр. Қалған өңірлер жасыл аймақта. Әлем жаңалықтарына ойысайық, Францияда коронавирусқа қатысты эпидахуал ұшығып барады. Бір тәулікте вирусты жұқтырудың 91 мыңдай жаңа фактісі тіркелген. Сонымен бірге соңғы 24 сағатта індеттен 179 адам көз жұмды. Ал жансақтау бөліміндегі науқастардың саны 3200-ден асқан. Елде қазір ковидтің 5-ші толқыны жүріп жатыр. Билік жағдайды бақылауға алу үшін вакцина салу науқанын жеделдетуді қолға алды. Италияда да ковид жұқтыру бойынша антирекорд тіркелді. Мұнда соңғы тәулікте 44600-ге жуық адам вирус анықталған. Италиялықтар көшеде бетперде тағып жүруге міндеттелді. Ал кинотеатр мен театрларда қорғаныс деңгейі жоғары, арнайы маскаларды тағу қажет. Бұған қоса үкімет жаңа жыл мерекесін топ болып тойлауға тыйым салды. Көңіл көтеру орындарын қаңтардың соңына дейін жабу туралы шешім қабылданған. Бельгия үкіметі 2025 жылға қарай елдегі екі атом электр станциясын жаппақ. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Мәселе бірнеше жылдан бері шешілмей келе жатқан еді. Қазір Дуэль мен Тиханже қалаларында 7 атом реактор бар, 2 зауыт жұмыс істеп тұр. Олардың қызметі 2022 жылдан бастап біртіндеп тоқтатыла бастайды. Айта кетсек, екі атом электр станциясы Бельгиядағы электр қуатының жартысына жуығын өндіреді. Олар жабылған соң энергия тапшылығын болдырмау үшін елде екі газ электр станциясы салынуы мүмкін.
Американың United Airlines және Delta әуе компаниялары 200-ден астам әуе рейсін тоқтатты. Санның америкалық Рождество мерекесі қарсаңында үйлеріне жете алмауы мүмкін. Ұшақтардың сапарға аттанбауына елде коронавирустың омикрон штамының тез тарауы себеп болды. Қазір аталған компаниялар Құрама Штаттар үкіметінен карантиндік шектеулерді толық вакциналанған адамдар үшін жеңілдетіп, әуежайларда жұмысын қалпына келтіруді сұрап отыр. Бангладештің оңтүстігінде паром өрттеніп, кемінде 38 адам мерт болды. Су көлігінің моторы орналасқан бөлме таңертең жана бастаған, мұны жергілікті өртпен күрес қызметі бірер сағат бұрын хабарлады. Бұл жандарға қарағанда құрбандар саны 50-ден асып кетуі мүмкін. Өйткені бірталай адам ауыр жараланып госпитальге түсті, немесе жоғалып кеткен. Кеменің неліктен өртенгені белгісіз, қазір апаттың себебі тексеріліп жатыр. Түрік лирасы долларға қатысты қайта нығая бастады. Бұған президент Тайып Режеп Ердоған жариялаған жаңа жоспар түрткі болып отыр. Мемлекет басшысы инвесторларды валюта бағамының ауытқуларына қорғауға уәде берді. Нақтырақ айтсақ, лирадағы депозит кірісі долларға қарағанда төмен болса, азаматтарға өтемақы төленеді. Бұл мәлімдемеден кейін Түркия орталық банкінің валюта резерві шамамен 6 миллиард долларға азайған. Лира бағамының өсуіне сонымен бірге елдің мемлекеттік банктерінің долларды белсенді түрде сата бастауы да ықпал етіп отыр. Айта кетсек, жыл басынан бері лира өз құнының жартысынан көбін жоғалтқан еді. Ел жаңалықтарына оралсақ, Алматыда басқарасу өзенінің арнасын жаңартуға бөлінген ақшаның бір бөлігін қалтасына басқандар сотталды. Бюджеттен бөлінген ақшаны Түрксіб аудандық әкімдігінің бөлім басшысы мен мердігер бірлесіп жымқырған. Өзен арнасын тазартып, абаттандырып, жағасын бекітуге 71 миллион теңге қарастырылған, алайда кәсіпкер орындалған жұмыстар актісіне жалған мәліметтер жазып, лауазымды тұлғаның көмегімен 28 миллион теңгені ұрлағаны анықталды. Сот шешімімен әкімдік қызметкері 7, ал кәсіпкер 7,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Кәмелетке толмағандарға қатысты жыныстық қылмыстарға қарсы жұмыс күшейеді. Бұл туралы бас прокуратура өкілдері айтты. Аталған қылмыстық істерді тексеруге ерекше қадағалау тетігі енгізілген. Яғни прокурорлар әлеуметтік және құқық қорғау органдарының іс әрекеттерін жіті бақылайды. Егер іс жүрмей жауаптылар немқұрайлық танытса, тиісті жазалау шаралары қолданылады. Сондай-ақ прокурорлар күдіктілер мен басқа да адамдар тарапынан жәбірленушіге қысым жасауға жол бермейді. Ал зорлық-зомбылық құрбандарына қылмыс тіркелген сәттен бастап медициналық, психологиялық және оңалту көмегі көрсетіледі. Прокурорларға қойылатын талап та қатаңдатылмақ. Бүгінгі күнде бұндай қылмыстық істер бойынша өте білімді, тәжірибелі тергеушілер тағайындаймыз, әсіресе әйел адамдарды бұл қылмыстық істер бойынша. Кейбір қылмыстық істер бойынша бір қылмыстық іс бойынша 10 эпизод тергеледі. Әрине, статистикада бұл 10 эпизод әрбір қылмыс бөлек-бөлек тергеледі. Бірақ шын жиынды бұл 10 эпизод бір адаммен бір кәмелетке толмаған балаға қатысты қылмыс орын алған. Әрине, статистика түрінде бұл көп-көп көрінеді. Алматыда әскери кадрларды даярлаудың заманауи тәсілдері талқыланды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті Шекара академиясының 90 жылдығына орай ұйымдастырылған ғылыми-практикалық конференцияда осы мәселені шешу жолдары ортаға салынды. Шараға Ресей, Беларусь және Өзбекстан шекарашылары қатысты. Болашақта маман даярлауда ұлттық бағдарламалар басты бағыт болмақ, әсіресе мәңгілік ел идеясы мен рухани жаңғыру жобасын әскерилердің санасына сіңіру міндет. Шекара шебінде қызмет атқаратын азаматтарды дайындайтын оқу орындары теориялық біліммен шектелмей, ғылыми ордаға айналу тиістеді конференцияға қатысушылар. Әскери ғылым саласында ғылыми мектептер қалыптасу керек. Сол уақытта бұл жерде ешқандай жаңағыдай бір мүдіру кемшілік болмайды. Ғылыми орта керек. Семейде апатты жағдайда тұрған ескі көпірдің орнына келер жылы жаңа өткел салынады. Бұл туралы қала әкімі мәлімдеді. Ол үшін 30 миллиардтан астам қаржы бөлінеді. Қазір жоба сараптамадан өтіп жатыр. Қолданыста тұрған өткел 57 жыл бұрын пайдалануға берілген. Апатты жағдайда деп танылғалы бірнеше жыл болды. Әбден тозған көпірдің жақтаулары мен бетондары шіріп, бірнеше рет көлік те құлап кеткен. Одан бөлек 20 жыл бұрын салынған аспалы көпірдің де жағдайы белгісіз. Ол техникалық тексеруден мүлдем өтпеген. Енді өткелге жазда жапондық мамандар сараптама жасамақ. Көпір құрылысы келесі жылы басталады. Қомақты қаржы бөлінбек. Алайда ескі көпір бұзылмайды. Ол болашақта жаяу жүргіншілер өткелі ретінде қолданыста қала береді. Осы уақытқа дейін бір ретте техникалық тексеруден өтпеген аспалы көпірдің қандай ақаулары барлығында анықтайтын боламыз.
Өзгезе ақпараттар, Елордадағы ұлттық академиялық кітапханада Шығыстың шоқ жұлдыздары атты халықаралық конференция өтті. Онда Низами, Науаи, Юнус Эмре кітаптары таныстырылды. Алқалы жиынға сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев қатысып, ұлттық құндылықтарды дәріптеу бағытындағы жұмыстарға тоқталды. Низамидің әйгілі «Жеті ару» және «Ләйлі Мәжнүн» дастандары қазақ ақындарының аудармалары арқылы толық нұсқада жарияланды. Бірегей басылымға танымал әзірбайжандық суретші Фахраддин Әлидің арнайы салған туындылары енгізілген. Сонымен қатар түрік ақыны Юнус Әмре жырлары ақын Светқали Нұржан аударған нұсқасында алғаш рет жеке жинақ ретінде басылып шықты. Жеті ару дастан кезінде қазақтың ұлы ақындары аударған болатын, соларды жинақтап қайта шығарып отырмыз. Науаиді Әзірбайжан тіліне сөйлеткен ол Әзірбайжанның үлкен ғалымы Рамиз Әскер мырза. Бүгін Науаи атындағы медальмен алғаш рет марапаттайтын боламыз. Балаларға базарлық. Елордада президент атынан көп балалы отбасылардан шыққан мүмкіндігі шектеулі және дарынды балаларға жаңа жылдық шырша ұйымдастырылды. Жарқыра жайна жаңа жыл тәуелсіз Қазақ елінде деген айдармен өткен мерекелік шарада 200 бүлдіршінге мемлекет басшысы атынан сыйлықтар табысталды. Жаңа жылдық шараға балалардың тыңғылықты дайындалғаны көрініп ақ тұр. Қызыл жасылды шамдармен безендірілген шырша мен ертегі кейіпкерлері мерекені қыздыра түсті. Жаңа жыл өздеріңе, туыс туғандарыңа, достарыңа қуаныш нұрын төксін, игілік пен бақыт сыйласын. Аяз ата мен ақшақарды, Санта Клаустар мен гномдарды балалар үлкен қуанышпен қарсы алды. Ән айтып, би билеп театрландырылған қойылымдар қойды. Айта кетейік, президент атынан әзірленген тәттілер мен сыйлықтар 200 балаға табысталады. Президентіміздің атынан құттықтау хаты, одан кейінгі ертегілер кітабы, баланың ой өрісін дамытатын ойындар және де ең жақсы сый болады деп ойлаймын. Ол 100 мың теңгеге арналған президенттің атымыздан сертификат. Шараның ашылуынан кейін Аяз ата мен Ақшақар үйді аралап бүлдіршіндерге сый-сияпаттарды табыс етті. Осында ерекше құрметке ие болғандардың бірі Әсет Амантай. Оқуда алғыр, спортта алда оқушы, енді жетістіктерді еселеймін деп отыр. Президент маған сыйлық жіберіпті. Көп рахмет. Мен қуаныштымын. Балам бәрін көріп, шыдай алмай бәрін ашып, қуанышты болды. Рахмет көп-көп. Осындай сыйлықтар беріп жатқанына, балаларымызға көңіл аударып жатқандарына. Президент атынан жаңа жылдық сыйлықтар осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Енді бүлдіршіндер үшін қала әкімінің шыршасы өтеді. Дарын Сағитов, Жасұлан Жақсай, Бауыржан Бөрлібай, Қазақстан ұлттық арнасы. Хабар соңында тағы бір ақпарат. Көпқабатты үйлерге өрмелеп шығып, көпшіліктің көңілін көтереді. Альпинист Аяз ата балаларға тосын сый жасап жүр. Қайратбек Тұрғанжановтың ерекше құттықтауы жұртшылықты тәнті еткен. Ол мұндай жоба бұған дейін Елордада болған емес дейді. Аяз ата образын сомдап жүрген Семейдің тумасы. 10 жылдан бері кәсіби өндірістік альпинизм саласында жұмыс істейді. Яғни өрмелеуге әбден машықтанған. Арқанның көмегімен өрмелеп пәтерге енгенде балалар таң тамаша болатынын айтады. Әзірге осы кезекті шығарылым 17:00-де жүздескенше.